Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибі Нұрхамет қызы, бүгінгі хабарымызда. Шенеуніктер Баянауылдағы жазғы демалыста қандай өзгерістер орын алатынын айтты. Бақшада Ербес көрермендері демалыстарын қайда өткізеді? Қауіп қасында павлодарлықтар павильонға құлаған ағаштың бейнесін жіберді. Өз ісінің хас шеберлері ашық аспан астында ұлттық өнерден шеберлік сабағы өтті. Ағымдағы жылы Павлодар облысының туризмін дамытуға бағытталған имидж күнтізбесі жүзеге асырылмақ. Биыл аймағымызда 200 мыңнан астам адам демалады деп күтілуде. Туристердің негізгі ағымын әдеттегідей Баянауыл ауданы қабылдайды. Павлодар облысы географиялық орнына бай туристік ресурстарына байланысты туризмді дамыту бойынша жоғары әлеуетке ие. Бұл тарапта жыл сайын демалушылардың негізгі ағымын Баянауыл курорттық аймағы, Павлодар қаласы және Шарбақты аудандары қабылдайды. Өткен жылы облыста 190 мыңнан астам адам демалған. Биыл саны 200 мыңнан көп болады деп күтілуде. Туризм саласында бірқатар жобалар іске асырылуда. Сондай-ақ ағымдағы жылы 9 имиджтік іс-шарадан тұратын күнтізбе жасалды. Олардың ішінде ең маңыздысын атап өтсек, ол Баянауылдағы жазғы және қысқы маусымдардың ашылуы, ұлттық тағамдар фестивалін өткізу, Павлодар қаласында жыл сайынғы туристік көрмені өткізу және өңірдің негізгі дестинациялары бойынша туроператор мен турагенттер және бұқаралық ақпарат құралдарының мүшелерімен тур ұйымдастыру. Сондай-ақ Қазақ туризм акционерлік қоғаммен бірлесіп цифрлық өнімдерді белсенді енгізуде. Баянауыл курорттық аймағындағы жазғы демалыс маусымның 17-сінде бастау алады. Аудан орталығындағы Сабынды көлде былтыр барлық талапқа сай 16 қонақ үй бой көтерген. Осы маусымда тамақтану орындары ашылмақ. Маралды тұзды қалада демалушылардың таңдауы болып қала бермек. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербес телекомпаниясы. Павлодарда өрт сөндірушілер Шокин көшесіндегі үйге барды. Төтенше жағдайлар департаментінің ақпараты бойынша таңертеңгі сағат 8-де 4-ші қабаттан түтін шығып жатқаны туралы хабарлама түскен. Оқиға орнына келген құтқарушылар ағаш жақтау жанғанын анықтаған. Адамдарды қауіпсіз жерге көшіру қажет болмапты. 26 қызметкер жарты сағатта жалынды толық ауыздықтады. Ал Павлодарда кейбір фонтандар жұмыс жасамайды. Жергілікті әлеуметтік желі парақшаларының бірінде Гагарин саябағындағы су бұрқақтың неге істемей тұрғанын сұрап пост жариялаған. Бірге көрейік. Гагарин саябағындағы фонтан неге жұмыс жасамайды деп сұрайды автор. Коммунсервистен білгенде ол жеке меншік иелігінде екендігін анықтап, талайды кімнің жауап екенін білмейтін көрінеді. Тұрғындардың сөзіне қарағанда ол екі аптадан бері құрғап тұрса керек, алайда пікірлерде сөздер екіге бөлінген. Бүгін істеп тұрды, кешке ғана қосады ғой деймін. Кеше ғана болдым, жұмыс деген жоқ. Біз барғанда ылғи істеп тұрады. Сіз жазғы демалысты қайда өткізесіз? Бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде ойларын білдірді. Бұл тарапта көбісі саяжай мен үйдің ортасында өтетінін жасырмады. Қайда болушы еді? Әзірше сол баяғы жұмыс, ал демалыс ала салып ауылға ремонт жасауға кетеміз. Ал біздің телеарна ең тату ауланы таңдап үлгерді. Жеңімпаздарды құттықтап сыйлықтарында апарып берді. Алдағы уақытта мұндай шаралардың жиі болатынын еске саламыз. Сондықтан парақшаға жазылып, маңызды ақпараттарды бірінші болып біліп отырыңыздар. Павлодардағы медициналық айықтырғыш үнемі толық, ол туралы орталық дәрігерлер айтты. Әсіресе мереке мен демалыс күндері ішімдікті серік еткендер көбейеді екен. Бүгін облыс прокурорының бірінші орынбасары мен адам құқығы жөніндегі омбудсмен мұндағы жұмыспен танысты. Павлодардағы уақытша бейімдеу және детоксикация орталығында 28 орын бар. Олардың барлығы тәулік бойы лық толы болады дейді мұнда. Орташа есеппен 30-35 адамды жеткізеді екен. Есін жинағандарды бірден шығарып жібереді. Шетіндердің көбісі мұнда үнемі түсетіндер қатарынан. Одноразовый просто не почему не даем, давали одно время. Попытки суицидовые. А, вешались, да? Да, они одеяло даже вот отрывают концы. Мы смотрим, постоянно охранник, два санитара у нас по наблюдению, камеры, постоянное наблюдение. Потому что люди непредсказуемы. Мұнда орталыққа келушілерді 16 бақылау камерасы арқылы қадағалайды. Кешкі 5-тен кейін түсетіндерді таңертеңге дейін қалдырады. Медициналық айықтырғыштағы қауіпсіздік мақсатындағы ұстау жағдайы талаптарға сай деп атап өтті тексерушілер.
адамның жаңа қаза болғаны, бұл жаңағы осы жерге келіп, содан бір жаңағы өзінің денсаулығына кері әсерін тигізетін нелер мүмкін жарақаттар ма, әлде жаңағы басқа қысымдық көрсетіп, или медициналық көмекті дер кезінде көрсетпей, ондай деректер қазір орын алып отқан жоқ. Облыс прокурорының бірінші орынбасары тақылеттес орталықтарға шағымдану үшін электрондық терминал орнату мәселесі қарастырылуда дейді. Бұл шағымдарға жедел мән беруге көмектеседі. Бибі Нұрхамет қызы Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы. Павлодардағы коммуналдық мәселелер әрдайым тұрғындардың назарында. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Бір күні Помпео мен Джульетта асханада дастархан басында келіспей қалды. Әрқайсы өз дегенінен қайтпады. Шындығында барлығы түкке тұрмайтын нәрсе үшін Помпео тұшпараны кетчуппен жеген жақсы көрсе, Джульетта майонезбен жегенді ұнатады. Мерси ғашықтарды татуластырып, мәселе өзімен өзі шешілді. Мерси майонез бе, әлде кетчуп па? Сұрақ осында. Өлдеген желден шаршадыңыз ба? Әйнектеріңіз жабылмай ма? Балаларыңыздың қауіпсіздік үшін алаңдайсыз ба? Ремонт Окнапласт көмекке келеді. Сервистік қызмет көрсету және пластикалық терезелерді жөндеу сапа кепілдігімен жасалады. Еңістерін орнату, резин кесін, шыныларын, терезе жақтауларын, тұтқаларын, пластик табалдырықтарды ауыстыру. Павлодар Ақсу қалаларында диагностика жасау тегін. Жақын маңдағы ауылдарға 1000 теңге. Ремонт Окнапласт шарттары ең қолайлы. Екі немесе одан да көп терезелерді жөндеу кезінде терезе бекіткіш пен механизмдерді тазалау сыйлыққа ұсынылады. Сонымен қатар зейнеткерлер мен жәрдемақы алушыларға -10% жеңілдік қарастырылған. Тегін диагностикаға өтініш пен жұмыскерлерді шақыру ыңғайлы уақытта. Анықтама телефоны 8747-816-1902. Ремонт Окнапласт. Көмектесеміз, жақсартамыз, оқшаулаймыз. Павлодар балақайлары халықаралық балаларды қорғау күнімен бірге сүт мерекесінде атап өтті. Малком Павлодар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кәсіби мейрамға орай ірі сауда орталығында тәттілер таратты. Бұл ретте сиыр бейнесіндегі қаһарман кішкентай тұрғындарды қуантты. Шат-шадыма көніп күйде жүрген балалардың қуанышы еселенгендей. Малком Павлодар компаниясы дүниежүзілік сүт күніне және балаларды қорғау мерекесіне орай тосын сый жасады. Бәрі осы сәтті асыға күткендей. Аниматордың жанына адамдар лезде жинала қалды. Компания өкілдері де барынша дайындалған. Аталмыш мереке сүт күнімен, яғни біздің кәсіби мерекемізбен тұспа-тұс келіп отыр. Біз жыл сайын балақайларға барынша қуаныш сыйлауға тырысамыз. Бүгін тәтті дәмділерді және компания логотипі бейнеленген шарларды үлестірдік. Сонымен қатар жиналған қауым сиыр кейпіндегі қаһарманмен суретке түсуге мүмкіндік алды. Сыйлықтар бәріне жетті. Сауда орталығына келушілер шарлармен тәттілерден бөлек жақсы көңіл күймен үйлеріне қайтты. Компания қызметкерлері дәстүрлі шараның жалғасатынын жеткізді. Бекбол Мырзахан, Александр Петрова, Станислав Кекин, Ербіс телекомпаниясы. Мамыр айының қорытындысы бойынша еліміздегі инфляция көрсеткіші 15% құрады. Бұл әдеттегідей азық-түлік бағасына әсер етпей қоймады. Бұл туралы бизнес жаңалықтарында білетін боламыз. Сөз кезегі Дархан Бекешевте. Рахмет, әріптес. Кеш шарық.
2023 жылғы мамырда жылдық мәнде инфляция деңгейі 15,9% құрады. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы мәлім етті. Азық-түлік тауарларының бағасы 16,5%, азық-түлік емес тауарлар 17,2%, ал ақылы қызметтер 13,5% өсті. Бағаның өсуі әуе жолаушылар көлігі қызметтерінде 11,5%, темір жолда 2,5% байқалды. Санаторий қызметтерінің бағасы 5,6%, ал демалыс және спорттық іс-шаралар саласындағы қызметтер 2,9%, мектепке дейінгі балалар мекемелерінің қызметі де 1,7%, ал денсаулық сақтау қызметтері 1,4% өсті. Өзге жаңалықтарға көшсек, 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде жеңілдіктер жалғасуда. Шаршы метр үшін 1490 теңгеден линолеум, 2450 теңгеден ламинат, 17900 теңгеден есіктер, шаршы метр үшін 1790 теңгеден кафель, 44900 теңгеден 40 литрлік су қыздырғыштар, 6900 теңгеден түс қағаздар ұсынылуда. 50000 теңгеден астам тауарларды сатып ала отырып, пәтер ойнатылымына қатыса аласыздар. 12 месяцев құрылыс дүкені мекен жайы Жаяу Мұса 6. Армандарыңызды орындаңыздар. Мега сауда үйінде Беларусь фабрикасының жаңа жиһаздары сұрыпталымы ұсынылуда. Корпустық жиһаз сан алуан түрі де бар. 30-40-50% жеңілдіктер бар. Асығыңыздар, түрлі модельдерді 2 жылға бөліп төлеуге болады. Сонымен қатар, облыс бойынша 150 шақырымға дейін уақытша тегін жеткізу қызметі қол жетімді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Ральф Рингер еуропалық салоны сапалаяқ кемдердің керемет сұрыпталымы мен танысуға шақырады. Өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүрудің атсаңыздар, Ральф Рингер аяқ кемдері сіздерге арналған. Ральф Рингер салондары Тулпар сауда үйінде орналасқан 221 бутик, Артур 2-де 156 бутик және ескі Цумдағы 22 бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22 бутик бар. Сүйікті жандарыңыздың көңіл күйін көтеру үшін оларға гүл сыйлаған жеткілікті. Комплимент салонында кез келген қаражатыңызға сай гүл жиынтығын жасап береді. Бағалары сіздерді таң қалдырары анық, сондықтан бұл мүмкіндікті мүлт жібермеңіздер. Жақындарыңызды қуанту өте маңызды. Комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 21:00-ге дейін істейді. Торайғыров көшесі 109. Жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі сағат 1-ге дейін қол жетімді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 448, евро 482 теңгеден, ал рубль 5 теңге 60 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет. Торайғыров көшесіндегі үйдің ауласындағы бұрынғы сауда павильонына ағаш құлады. Адамдар төтенше жағдайды жоюды сұрайды. Өйткені мұнда кез келген уақытта жанында балалар жүруі мүмкін. Өтініштерін телефон камерасына түсіріп, біздің тұрақты айдарымызға жолдады. Мобильді қосымшаны бірге көрейік. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар. Двор дома Торайгырова 36. Тополь, который пережил пожар и который, тем не менее, распустился, упал на угол когда-то работающего нового павильона торгового. Живая Батыра 54/2. Благодаря живут не успех. С жильцами не согласовали, жильцы недовольны. Конечно же, спальный район. Плюс даже вот они вложили эти площадки, она очень высоко от земли. Жильцы переживают, что вода будет скапливаться весной. Плюс вот эти тропинки с двух сторон только получается. Две вот с этой стороны тропинка, вот по горизонтали тропинка и там одна тропинка вертикально. Нету тропинок к детской площадке и к этому дому. Краснодонская, Лебяжинская. Получается, машина ездит, все колодцы нам убивают. Не знаю, даже каждый житель за свой счет это устраняет. Вот, потому что нету асфальта. В свое время его не постелили. Примите, пожалуйста, меры. Раинская, 101.
делаю тут дорогу. Вот мы озеленяем тут полностью газон, а они нам тут, видите, что накидали? Всю грязь сюда вот с этих ям экскаватор сюда везет. По газону прям ездит, по бордюрам. Смотрите, что наделали. Примите меры, пожалуйста. Участок Ломова 160/7. Вроде бы сделали, вроде бы поставили колодцы. Колодец, кольцо от колодца. Но все равно вода как бежала, так и бежит. По большому счету, кроме как вот этого бетонного основания и канавки, через которую бегут эти ручьи, ничего не поменялось. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Аквамир сантехника дүкені. Аквамир – көп жылдық сенімді тауарлар. Әдемілік, қол жетімділік, сапа, ал сіз нені таңдайсыз? Аквамир сантехника дүкені жайлылық пен үйге арналған тауарларды ұсынады. Сізді крандардың, душ сүрелерінің, асүй раковиналарының, су сүзгілерінің және сонымен байланысты өнімдердің таңға жайып әлемі күтеді. Барлығы кәріз, сантехника және жылу жүйесі үшін кез келген әмиянға арналған кең таңдау. Барлықтарыңызды Абай 110 мекен жайында күтеді. Аквамир, сеніміңіз үшін рахмет. Дүйсенбіде Павлодардың 200-ден астам көп қабатты үйінде ыстық су берілуі тиіс. Бұл ретте бүгінде 1003 үйде қайнақ су бар. Тұрғын үй инспекциясында мекенжайлар тізімі жарияланды. 12 нысан өзге жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Шығарылымды коммуналдық ақпар айдары жалғастырады. Тұрғын үй инспекциясының мәліметінше Павлодарда 12 көпқабатты үйде жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет. Себептері әртүрлі. Жылу алмастырғышты орнату, құбырды ауыстыру және су жылытқышын жөндеу. Шенеуніктердің айтуынша Ломов, Кривенко, Гагарин, Лермонтов, Торайғыров, Айманов, Мәшір Жүсіп, Бектұрып көшелерінің бойындағы нысандарда осындай мәселелер бар. Оларда ыстық суға қатысты нақты мерзімдер белгісіз. Жөндеу туралы шешімді пәтер иелері қабылдауы керек. Бұл ретте Павлодардың қалған көпқабатты үйлері бойынша ыстық су 5-ші маусымға дейін беріледі. Павлодардағы қалалық кітапхана аймағымыздың ісмер әжелерінің басын қосты. Қолөнерді кәсібіне айналдырған жандар, студенттер мен қалалықтарға шеберлік сабағын ұйымдастырды. Сіз жүнді сабап, оны иеріп, одан қандайда бір бұйым тоқи аласыз ба? Жүн иеруді қазір екінің бірі білмейтін болса, бұл әжелер сізге оны үйрете алады. Сонымен қатар шеберлік сабағында қымыз пісу, тастардан түрлі заттар тоқу, құрт жаю, қазіргі жоғары сұранысқа ие ұлттық тақия мен қамзолдарды тігуді көрсетті. Осындай шаралардың маңыздылығы өте зор, енді әзіргі кейінгі ұрпақтарымызға, өйткені кейінгі ұрпақтарымыз көрсін, білсін деп алып келдік. Енді ұрпақтарымыз білмей кетсе, кейін қазақтың несі жойылып кетеді ғой, ұлттық салт-санасы, қазақилығы жойылып кетеді. Сол үшін сол қазақилық жойылмасын деп ұрпақтарымызға көрсетейік деп, бір жағы мастер-класс көрсетейік деп, екінші жағынан осы қазақи ұлттық киім-кешек, қазақтың ұлттық салт-санасын білсін деп алып келдік. Қазақ халқы мал шаруашылығымен айналысқан халық. Мысалы, біз малдың әрбір өнімдерін, жүнді, етті барлығын пайдаланамыз. Соның ішінде біз көбінесе осы жаңағы жүн бұйымдарымен, кигіз басу, текемет басу өнерімен көп шұғылданамыз. Сол сияқты қазақтың енді ою түрлері де өте көп. Балаларға сол құрақ көрпелерді жаңағы ою түрлерін көрсетіп, сондай жұмыстар жүргіземіз. Шеберлік сабақтарымен қатар әжелер жастарға өз қолынан шыққан көзін жауын алатын бұйымдарын ұсынды. Шара соңында жастар балқымыз мен құрттың дәмін татты. Әлфия Омарова, Бибінұр Хамитқызы, Дамир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Қызылордада өткен белбеу күрестен Қазақстан чемпионатында Алдияр Айтмұхамбет алтын, Әсел Манап күміс жүлдегер алды. Одан бөлек жерлестеріміздің қоржынында 2 қола медаль бар. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Всем здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз.
по будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И любежи позалты хрыб номер не хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Велоспорт өкілдері жазғы маусымды бастады. Таразда Мау Тимбайкіден Қазақстан чемпионаты өтті. Жарыста үздіктер анықталды. Павлодарлықтар әр жас тобында бірінші бестік келінді. Шеберлер арасында Татьяна Генелева вице-чемпион, Игорь Карасев қола жүлдегер. Қашықтықты төртінші болып Алтынбек Аханов аяқтады. Кіші дивизионда Ольга Фабрициус үшінші тұғырда болса, Алина Юнкман бесінші. Бүгін біздің спортшылар кросс-кантри жарысын бастайды. Бұл уақытта Павлодар қазақ күресінен республика чемпионатын қабылдауда. Бұл қатысушылар саны рекордтық деңгейде. Олар бірден үш кілемде белдесуде. Чемпионатқа 17-ден 23 жасқа дейінгі жігіттер мен қыздар қатысуда. Алғашқы күнінде кілемге түйе палуандар шықты. Нәтижесіне қарай спортшылар өздерінің санаттарын қорғап, жоғарылтуда мүмкін. Жастар арасында болғандықтан жаңағы бүгін жарыстың бірінші күні 90-100 плюс келіде палуандар белдесуде. Енді бүгін көріпсіз қай облыс көш бастайтын. Бәрі облыс қазір мықты деп айтса да болады. Жастар арасында болғандықтан бұлар енді бәрі жеңіске деген құштарлықпен, бәрінің жаңағы уровень дейді ғой, дәрежелері бірдей жастар болғандықтан. Бәрі жеңіп үшін келеді ғой мында. Жалпы 18 құрама бақтарын сынауда. Олардың барлығы чемпионат алдында оқу-жаттығу жиынына барып, күштерін шыңдап келді. Тіпті бір-бірінің айла әдістерін де зерттеп үлгерген. Қазақша күрес, өзі стойкада тұрып күресеміз ғой енді. Өзі әрбір спортшының коронный приемы болады, соны қолданады, не болса да. Біраз қазақша күресте бір прием жаттап алсам жеткілікті негізі. Жалпы соны қыздармен, басқа қыздармен күрес спортшылары болады. Чемпионаттың алғашқы күнінде белдесулер ойдағыдай өтті. Мамандардың айтуынша жігіттер мен бойжеткендер тамаша дайындықпен және жеңіске дейін талпыныспен келген. Дода әлі бірнеше күнге жалғасады. Сондықтан үздіктерді тізіп айту әлі ерте. Барлығын кілемдегі жекпе-жектер көрсетеді. Павлодардағы жеңістен жігер алған Ақсу футбол клубы сенбі күні елордаға аттанады. Сырт алаңда жерлестеріміз Астанамен күш сынасады. Көзді ашып жұмғанша Қазақстан чемпионатының жартысы да өте шықты. Жарты жолды артта қалдырған шақта павлодарлықтар турнир кестесінің түбінде келеді. Қиын кезеңде Ақсу қайтадан ел чемпиондары Астанамен бақ сынасады. Осы жолы матч елордада өтеді. Біздің құрама сапында жарақат алған ойыншылар жетерлік, оған қоса ауыр жүктемеден кейін аяқ допшылардың физикалық дайындығы жоғары деп айту қиын. Дегенмен жігіттер барын салу қажет. Астаналықтар 1.5 апта бұрын ғана қаламызға келіп 3 ұпай әкеткен еді. Оған қоса соңғы ойында жеңіске жетті. Кен Ақсу өз күштерінде сенімді болмақ. Айткенмен оңай нәтижеге ешкім қол жеткізе алмас. Бізге жігерлі жеңістен кейін команданың дамуы өте маңызды. Орында тұрмай алға ұмтылуымыз қажет. Құрама ойыншыларына өзгерту енгізе алмайтындығын ескерсе, бұл өте қиын. Оған қоса жүктемеде мықты. Бір аптада 3 матч өткіздік. Жігіттер шаршағаны көрінеді, бірақ нәтижеге қол жеткізу үшін барымызды саламыз. Астана үшін турнирдегі көшбасшылықты сақтап қалу маңызды, ал Ақсу үшін жанкүйерлеріне екінші айналымда жағдайды түзетеміз деген үндеу жасау қажет. Кездесу қызықты болары анық. Айту керек, бұл ойыннан кейін Қазақстан чемпионатында үзіліс орын алмақ. Астанада жүлде қоры 2,5 миллион теңгені құрайтын шахматтан үлкен жарыс өтті. Жазғы кубок бағдарламасында ашық және блиц кезеңдері болды. Біріншісінде Константин Казаков жеңіске жетіп, жақсы ақшалай сыйақы алды. Біздің тағы бір зияткеріміз Тимур Балмағанбетов 7-ші орынға тұрақтады, бірақ жүлделі бонустардың қатарына енді. Сондай-ақ тағы бірнеше санаттарда марапаттар қарастырылды. Ардагерлер тобында павлодарлық Төлеген Нукин тамаша нәтижеге қол жеткізді. Ал павлодарда гандбол Олдан жасөспірімдер арасындағы дәстүрлі жарыс өтуде. Додаға биыл 12 жасқа дейінгі спортшылар қатысуда. Дәстүрлі гандболдан жарысты өмірлік жасөспірімдер тағатсыздана күткен еді. Биыл сайысқа 12 жасқа дейінгі ұлдар мен қыздар командалар қатысуда. Бұндай микс әдейі таңдалып отыр, дейді бапкерлер. Нәзік жандар үшін кіші мықты ер балалармен алаңда тәжірибе алмасу өте маңызды.
проходит на высоком эмоциональном уровне. Эмоционалды тұрғыдан турнир жоғары деңгейде өтуде. Оқушылар аяқталып, ата-аналар да көптеп келуде. Қызықты сайыс. Әсіресе ұлдар мен қыздар арасындағы бәсеке ерекше. Барлығы бір-бірін қолдап жанкүйер болады. Бұл сайысқа қатысып жатқан спортшылардың бірінші кезекте бала екенін ескерген жөн, сондықтан әрбір кездесуде үздік атанған ойыншыларға тәтті сыйлықтар табысталады. Жастарындар доданың думанды атмосферасы ерекше дейді. Әрбір қатысушы гандболды шынайы ұнатады. Мен гандболмен айналысып жүргеніме 4 жыл болды. Көбісі бұндай спорт түрінің бар екенін білмейді. Мен үшін өте қызықты. Қолмен ойнау жақсы шығатын сияқты. Сондықтан гандболда биік белестерді бағындырғым келеді. Қатысушы 6 команда, 3 ұлдар болса, 3 қыздар ұжымдары. Сайыс бірнеше күнге ұласатын болады. Жеңімпаз демалыс күндері анықталады. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарды назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Өз мересіне жетті. Демек демалыс күндерін барынша көңілді өткізуді қазірден бастап жоспарлаңыз. Адина Исенова бүгін өзге ел мәдениетіне саяхат жасады. Парупала Чекпаудардағы жалғыз аниме кафесі. Бұл кеспені жақсы көретіндер үшін бірегей демалыс орны. Раменнің 4 түрінен дәм татуға болады. Таңдау сұрыпталымы жоғары. Кеспенің 30-дан астам түрі бар. Раменді ұнатсаңыз осы жерге міндетті түрде суға кетіңіз. Кореяның 4 түрлі дәмдерінің ассортименті де бар. Алуан түрлі сусындар, тәттілер мен снекеттер. Өзіңізді осы елдің атмосферасында сезінуге Пару Палачик таптырмас орын. Достарыңызды шақыруды ұмытпаңыз. Кафедегі отырыста аниме көруге болады. Адина бұл жердің интерьеріне ерекше назар аударды. Ол аниме кейіпкерлерінің үстелде бағалар мен кассада қойылғанын байқады. Павильонда аниме шығармалары мен кей-поп орындаушыларының әндері үнемі қосулы. Бұл жерді Корей халқы мәдениетінің жанкүйерлері жоғары бағаламақ. Бұған сіз де көз жеткізіңіз. Пару Палачик ұжымы сіздерді асыға күтеді. Мұнда тамақтанып қана қоймай, уақытты да көңілді өткізуге болады. Осында демалыс орны сіздің көңіліңізден шықты ма? Біз сіздерге жақсы демалыс тілейміз. Келесі аптада жүздескенше, ең керемет демалыс Пару Палачик аниме кафесінде екенін ұмытпаңыздар. Күннің басты ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамитқызы, жақсы күндерде жолыққанша.